Сәлеметсіздер ме, құрметті ұстаздар! Бүгін сіздерге география пәнінен 7-11 сыныптарға арналған қысқа мерзімді сабақ жоспарларын қалай жүктеп алуға болатындығын көрсететін боламыз. Ол үшін ең алдымен Google немесе Яндекс іздеу жүйелеріне «Ұстаз тілегі» деп теріңіз. Ең бірінші болып шығып тұрған «Ұстаз тілегі» республикалық ұстаздар сайтына өтесіз де, ҚМЖ бөлімін таңдайсыз. Сол жақ шеттегі «Сайтқа кіру» батырмасы арқылы сайтқа кіріп, «Тіркелу» батырмасы арқылы сайтымызға тіркеле аласыз. «Пән таңдау» батырмасын басу арқылы бізге қажетті география пәнін таңдайсыз. География пәнінен 7-11 сыныптарға арналған қысқа мерзімді сабақ жоспарлары батырмасын басасыз да, өзіңізге қажетті сынып бойынша ҚМЖ-ны және презентацияны таңдайсыз. Құрметті ұстаз, «Жүктеу» батырмасы басылғаннан кейін сіздің балансыңыз бірден алынады. Егер балансыңыз жеткіліксіз болған жағдайда, Kaspi kz қосымшасының іздеу жүйесіне «Ұстаз тілегі» деп жазасыз да, өзіңіздің ID номеріңізді көрсетіп, қажетті сумманы толықтырасыз. Төлем жасалынған ҚМЖ-лар бірден «Жүктеп алу» батырмасына ауысады. Ал жүктелінген ҚМЖ сіздің «Загрузки» бөліміңізде сақталады. Құрметті ұстаз, сіздерге көрсетіліп отырған 130 бұйрықтың 7 қосымшасы бойынша жасалынған ҚМЖ үлгісі. Бұл ҚМЖ-лар кез келген баспаға сәйкес келеді, себебі сабақтың тақырыбы мен оқу мақсаты оқу бағдарламасынан алынған, ал оқу бағдарламасы Қазақстан Республикасы бойынша ортақ болып табылады. Сіздерге бәрі түсінікті болды деп ойлаймыз. Біздің мақсатымыз — әр ұстаз өз уақытын үнемдеп, бар күшін оқушылардың білім беруіне жұмсауына мүмкіндік жасау. Дайын ҚМЖ-ларды алып, қағазбастылықтан құтылыңыз. Әріптестеріңізге де айтуды ұмытпаңыз. Іске сәт!